Бил Орта Азиядан чыккан тоңгош генерал Сабыр Рахымовтун тууганына 120 жыл. Сондай Кеңес Одагынын батыры Тоғанбай Каумбаевтун 100 жылдыгы. Осыган орай Шымкенттеги Республикалык Жас Улан мектебинин шакирттери Кос батырдын рухун улуктап Сабыр аталарынын эскерткичтерине гүл койду. Жас сарбаздар Сабыр Рахымовтун эскерткичине уктай тизилип, арнайы саппен жүрүп келди. Осылайша олар 40 жылдык кыска өмүрүндө жасындай жарк эткен казак батырына курметин көрсөттү. Бир мүнөт үнсүздүк жарыялап, туңгуш генералдын рухуна тагзым этти. Өнүгүлүү өмүрүн үлгөттү. Сабыр атамыз 20 жашынан баштап осы аскери катарына кирип, өмүр соңуна дейин осы элди коргойм деп, осы биз осы бейбит өмүр сүрүү үчүн ат салышкан өмір соң арнаған азамат болып саналады. Ал Тоғанбай Каумбаев 20 жасында соғысқа аттанды. Жаудан елді азат ету үшін атқыштар дивизиясында болып, ерен ерлік көрсете білген үшін Кеңес одағының батыры атанды. Бүгінгі шараға жиналғандар ел еркіндігін қанымен қорғаған батырдың ерлігін болашақ ұрпаққа үлгі ету біздің парыз дейді. Бүгін мынау Кеңес одағының батырлары генерал Сабыр Рахимов пен Каумбай Тоғанбаевтың жағы ескерткішінің алдында үлкен шара. Бұл шаралар бұнау Кеңес одағының батыры Сабыр Рахимовтың 120 жылдығында басталған, әрі Кеңес одағының батыры Каумбаев Тоғанбайдың 100 жылдығында басталған. Со биылғы өзі шаралардың барлығы осы екі қос батырдың жағы арналған болады. Ұлы Отан соғысы кезінде қаһармандық пен ерлік көрсеткен даңқты батырлардың есімі қазақ үшін қашанда қастерлі. Бабалар батырлығы мен ерен ерлігін ұмытпай, ұлттық тарихымызды келер ұрпаққа ұлықтау бүгінгі шараның басты мақсаты еді. Батырлардың рухын ұлықтауға арналған іс-шара жас сарбаздар ұйымдастырған концерттік бағдарламаға ұласты. Наскен Скандар, Мұрат Адинаев, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.